Ал Алматы жаңа жылу маусымын тың технологиямен бастамақ. Осылай деп мәлімдеген Алматы жылу жүйесінің мамандары жаңа жүйені бұл алғаш рет сынап көрмек. Олардың айтуынша саялы екі ықшам ауданына орнатылған құрылғылардың жұмыс істеуі өзгеше болғанмен тариф қымбаттамайды. Жылу жүйесіне жауапты мамандар құзырлы орган өкілдерін шақырып, ашық және жабық жүйенің артықшылықтарын айтып берді. Ашық жүйе дегеніміз бір жүйеден ыстық судың жылуға кетеді. Сумен қоса ыстық сумен де қосылып сол жүйеден алынады. Ал жабық жүйе дегеніміз бұл сол жүйеден тек қана жылуға ғана су қолданады, ыстық суға система өзінен өзі қолданып шығарады. Тарифтік жүйе бірдей болады.